Армысыз әлемет, мен жариашы Марал Байғара алдағы бір сағатта бүгінгі күннің басты жаңалықтарын баяндайтын боламын. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыруымен Жапония премьер-министрі Фумио Кишида Қазақстанға ресми сапармен келеді. Мәртебелі мейман екі күн, яғни 9-10 тамыз күндері бірқатар шараларға қатысады. Нақты айтқанда 9 тамызда Астанада Орталық Азия плюс Жапония диалогының бірінші саммиті өтеді. Ал 10 тамызда Қасым Жомарт Тоқаев пен Фумио Кишида екі жақты келіссөздер жүргізеді деп жоспарланып отыр. Париж олимпиадасында күміс медаль жеңіп алып, көк туымызды желбіреткен Демеу Жадраевтың тума туыстары, жерлестерімен барша қазақ елі байрақты бәсекеніт келе эфирде тамашалап, палуанға қолдау білдіріп отырды. Сөйтіп Жетісу облысы, Панфилов ауданы, Шарал ауылының халқы бір адамда жұмылып, жеңісіне тілеулес болды. Олимпиадада грек-рим күресінен 77 келі салмақта бағын сынаған Демеу 1989 жылы осы Шарал ауылында дүниеге келген. Бастауыш сыныпта оқып жүргенде күресе бастапты. Бір сұхбатында қазақтың даңқты палуандарының суреттерін жинап, соларға ұқсап өскім келді дейді. Бала жасынан чемпион болуды армандапты. Жылдар бойы жаттығып, тынбай талпынып, ақыры арманына қол жеткізген палуан қазақ елін қуантты. Бүркін аспанға атқан ауылдастары енді Демеуді қарсы алуға дайындалып жатыр. Жеңісті сәтін тікелей эфирде тамашалаған анасының да қуанышында шек жоқ. Ол барлық қазақстандықтарға жүрек жарды тілегімен алғысын жеткізді. Қаныштам мен, қайтым енді балам. Құшқуат берсін енді балама. Алындағы, артындағы енді әнілеріне сол баламның жолын берсін. Дені сау болсын, қайда жүрсе де. Қазағымыздың көк туы желбірей берсін. Құдайға шүкір, бұл да үлкен бір тарихи күннің бірі болып саналады. Демеу қолынан келген бүткіл күшін салды. Қазақ еліне үлкен қуаныш сыйлады. Демеуге үлкен рахметімізді айтамыз. Құдай қаласа, қазақтың мықты спортшылары жақсылық атасының арманын орындап, әлі талай алтын алады деп ойлаймын. Сондай қарнамыздың түсіру тобы Нұрбек Оралбайдың ата-анасы тума туыстарымен бірге осы олимпиаданы тамашалап, жақындармен тілдесті. Маңызды жекпе-жекті миллиондаған көрермен тамашалап, Нұрбек Оралбайға жанкүйер болды. Үлкен жарыстар бар, иә, бұйырса келесі олимпиадаға баратын шығар, үміттенеміз енді екеуіне де. Қазақты туын көтереді. Қазақ еліне, халқымызға рахметімді айтамын. Үсті бәріміз жанкүйер болып, тақымызды қысып, қолдағандарына Аллаға шүкір дейміз қазақ еліне. Тек қазақ еліміз жоғарыдан биіктерден көріне берсін. Қазақ еліне рахметім шексіз. Бүгін спортшыларымыз Париж олимпиадасында 5 спорт түрінен сынға түседі. Көркем гимнастикадан Елжана Танеева өнер көрсетеді, байдарка мен каноэда ескеге түсуден Мария Бравкова, Сергей Емельянов, Тимур Хайдаров жарысын жалғастырады. 5 сайыстан Георгий Борода Дудочкин, Елена Потапенко сынға түседі. Еркін күрестен Бозгілемге Мирамбек Қартбай, Азамат Дәулетбаев шығады. Құзға өрмелеуден Әмір Маймұратов жарысады. Өзгеде тақырыптарға өссақ, биыл Қазақстанның Өзбекстанға алюминий экспорты 10,5 есе артты. Көрсеткіш алғашқы 4 айда 2100 тоннаға жеткен. Арадағы алыс-беріс мұнымен тоқтап қалмайды, себебі көршіміз шикізат өңдеу қарқынын арттырған. Кейінгі жылдары елде алюминий бұйымдарын шығаратын бірнеше зауыт ашылып, Қазақстанмен тікелей сауда-саттық дамыды. Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаев сөз алады. Бұл Ташкент іргесіндегі алюминий профилін шығаратын зауыт. Былтырғана іске қосылғаны. Қазір кәсіпорынға тиесілі екі бірдей өндірістік желі бар. Әрқайсысы 10 гектар аумақты алып жатыр. Мұнда жасалған алюминий бұйымдары әлемнің ондаған мемлекетіне экспортталады. Өндіріс қазақстандық шикізатқа негізделген. Қазақстандық компаниялармен логистика тұрғысынан еш мәселе жоқ. Тасымал үздіксіз жүріп жатыр. Екі ел арасында мұндай өнімдерге кедендік баж салығы алынбайды. Көлік шығындар жоқ төгеді.
көруге болады. Мақсатымыз зауыт қарқынын арттырып, экспорттың географиясын кеңейту. Кәсіпорын құрылыс заттары, жиһаз, тұрмыстық техника және автокөлік жасау ісіне қажетті бұйымдар жасауды жолға қойғаны. Негізгі тапсырыс ел ішіндегі компаниялар тарапынан беріледі. Дегенмен алыс шет мемлекеттер нарығын игеруге де қадам жасалып отыр. Соның ішінде ақш және Еуропа елдері де бар. В этом году мы начали уже поставлять. Қазір біз әлемдік авто өндірушілерге алюминий бөлшектерін жеткізетін болдық. General Motors-ында Алпауытпен алдын ала келісім жасалған. Ал жалпы екі зауытта жылына 50 мың тонна шикізат өңделеді. Одан бөлек кабель шығаратын кәсіпорында 12 мың дайын өнімге айналады. Қазақстаннан айына 600-700 тонна алюминий аламыз. Компания басшысының айтуынша, өндіріс орнын құрып, толыққанды іске қосуға 100 миллион доллар инвестиция жұмсалғаны. Қазір бір ғана өндірісте мың адам еңбек етеді. У нас сырье покупается от иностранных. Алюминий бізде негізінен шетелден сатып алынады. Соның ішінде Қазақстан негізгі сауда серіктесіміз. Бұл елдегі компаниядан алғашқы сатыдағы құймаларды аламыз. Айына 1000-1500 тонна өнім өңделеді. Осылайша көршімізде алюминийді дайын бұйымға айналдыратын кәсіпорындар қатары толығып келеді. Тек осы салада Қазақстанмен алыс-беріс миллиондаған долларға тең. Ал жалпы қос мемлекеттің сауда саттығы бір жылда 4,4 миллиард долларды құрады. Бұл санды 10 миллиардқа жеткізу жөніндегі міндет бар. Осы ретте қазақстандық кәсіпорындар Өзбекстанға шикізатқан емес, басқа да дайын тауар экспортын арттырғанын айта кеткен жөн. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Кейінгі 7 жылда Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы сауда айналымы 2,5 есе өсті. Тақауда бұл көрсеткіш 10 миллиард долларға дейін артады. Бұл жөнде Астанада өткен Қазақстан-Өзбекстан бизнес форумында айтылды. Қос елдің инвестиция салған жобалары жемісін беріп жатыр. Тараптарды тағы не байланыстырады? Мерей Мұратханқызынан білейік. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы өзара сауда байланысы бекем. Алдағы уақытта тауар айналымын 10 миллиард долларға жеткізу көзделеді. Қаңтар-мамыр аралығында бұл көрсеткіш 1,5 миллиард долларды құрады. Әлеует бар. Себебі көрші мемлекет аталған бағыттағы 7-ші ірі серіктесіміз. Айтпақшы, екі елдің шекаралық аумағында халықаралық орталық салынбақ. Ол жерде сауда ғана емес, ортақ өндірістік кәсіпорындарды да дамыту көзделеді. Қазақстан территориясында 1400-ге жуық Өзбекстанмен бірлескен кәсіпорындар жұмыс істейді. Ал Өзбекстанның территориясында Қазақстанның инвестициясының қатысуыменен 1100-ге жуық кәсіпорындар жұмыс істейді. Осы секілді мәселелер бар. Кеден мәселесіндегі электронды түрге көшіру, кеден жолдарын сол арқылы тауар айналымды тездету. Қазіргі кезде мысалға Мақтаарал-Дарбаза жолын іске қосу арқылы, ол жерде Сырдария шекараның бойында Сырдария станциясын салу арқылы осы бағытта белгілі бір шаралар қабылданып жатыр. Былтыр ғана қос ел арасындағы жүк тасымалы 30 миллион тоннадан асқан. Биылғы межеде айтарлықтай, оған екі ел басшыларының келісім арқылы қол жеткізілген жедел жеткізу қызметі себеп. Енді Қытай, Қазақстан, Өзбекстан бағытындағы тасымал уақыты едәуір қысқарады. В первую очередь хотелось бы подчеркнуть активность. Ең алдымен Қазақстан мен Өзбекстанның теміржол әкімшіліктері арасында көлік логистика саласындағы ынтымақтастық белсенді дамып жатыр. Жүк тасымалдау көрсеткіші тұрақты өсіп келеді. Мәселен, былтырғы өсім 2019 жылмен салыстырғанда 32%-ға жетті. Бауырлас елдердің ортақ міндеттері де жоқ емес. Сарапшылар су энергетикалық одақ құруды алға тартып отыр. Бұл өзара қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтеруі мүмкін. Қазірдің өзінде екі елдің түрлі саладағы ынтымақтастығы мен достығы күллі Орта Азиядағы тұрақтылыққа себеп болады деген пікір бар. Біз жалғыз жүріп шеше алмайтын көптеген мәселе бар. Өздеріңіз білесіздер, құрғап бара жатқан теңізіміз ортақ. Ауамыз бір, Сырдарияымыз да ортақ. Сол себепті өңірлік қауіпсіздікті нығайту маңызды. Ал Қазақстан мен Өзбекстанның достық қарым-қатынасы бүкіл әлемге аян. Президенттеріміз ең өзекті сұрақтарға жауап таба алды. Шавкат Мирзиёев пен Қасым Жомарт Тоқаевтың саяси тандемі түрлі қақтығыстар болып жатқан шақта Орталық Азияны ең қауіпсіз, гүлденген және тату аймаққа айналдыруды көздейді. Еліміздің оңтүстік өңірлері Өзбекстанның электр қуатын тұтынады. Тұрмыстық техника мен жеміс-жидегін де пайдаланып отырмыз. Ал Қазақстан көрші елге ауыл шаруашылығы өнімдерін және мыс пен мырыш жеткізеді. Елде қарқынды дамып жатқан IT қызметтерімізге де сұраныс көп.
Қазақстан қазіргі таңда тек Орта Азияда ғана емес, бүгін әлемде IT саласы бойынша өзіндік бір ізін қалдырып келе жатқан, оған әлеуеті зор үлкен мемлекет ретінде танытып келе жатыр. Ел президентінің өзі жолдауында тағы да басқа үлкен жиындарда осы IT мәселесін, технология мәселесін алдын қорынға қоюы тапсырып отыр. Оған біздің әлеуетте жеткілікті. Ғылым, мәдениет, трансшекаралық туризмді дамыту қажет. Қос ел көздеп отырған тағы бір міндет осы. Мерей Мұратханқызы, Ғалымжан Абдулахат, Мерей Талап, 24 кезет. Бүгінгі таңда Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы қарым-қатынас тату көршілік және сенімділік сипатта жүзеге асырылып жатыр. Екі ел де өз алдына жоғары мақсаттар қойып, оң бастамалар жүйелі түрде орындалып келеді. Екі елдің экономикалық мәдени қарым-қатынасын одан әрі дамыту үшін қандай шаралар қолға алыну керек? Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институты мамандардың пікірін білмекке студиямызға Азиялық зерттеулер бөлімінің аға сарапшысы Бауыржан Аукенді шақырдық. Бауыржан мырза, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Жаңа тілшілерімізде бейнематериалда біраз ақпаратты ұсынды. Айтып жатыр, Қазақстан Өзбекстанмен тауар айналымын жыл жақында 5 миллиард долларға, ал болашақта 10 миллиард долларға жеткізуді көздеп отыр деп. Енді 10 миллиардқа жеткізу үшін қазір қандай шаралар атқарылып жатыр? Жалпы қандай бағытты дамыту көзделген? Жалпына Қазақстан мен Өзбекстан жалпы Орталық Азия аймағы елдерінің ірі экономикасы бар елдер болып табылғандықтан Қазақстан мен Өзбекстанның сауда-саттықта, өндірістегі және басқа да бағыттардағы серіктестігі жалпы екі ел арасындағы байланысты экономикалардың дамуына ғана емес, жалпы аймақтың экономикалық өсуіне үлкен бір серпінін тигізбек. Жалпы, және сіз атап өткен Қазақстан мен Өзбекстанның өткен жылғы тауар айналым көрсеткіші 4,5 миллиард ақш долларына тең болды. Және бұл көрсеткішті жақын аралықта 10 миллиард ақш долларына дейін жеткізуді көздеп отыр елдер. Оның себебі Қазақстан мен Өзбекстан бірлесе Орталық Азия индустриялық аймағын, яғни орталығын құру бойынша жұмыстар атқарып жатыр. Жалпы Қазақстан мен Өзбекстанның арасындағы сауда байланыстар жылдан жылға нығайып отыр, артып келе жатыр. Қазақстанның мысалға өткен жыл көрсеткіштері сүйенетін болса, Қазақстан 3,1 миллиард ақш долларына тең тауарларды экспорттаған болатын Өзбекстанға. Және бұл, яғни Қазақстан кәсіпкерлерінің өз тауарларын Өзбекстанмен одақтастық құрудың бірден бір яғни пайдасы Қазақстан үшін, ол яғни қазақстандық кәсіпкерлердің өз тауарларын Өзбекстанның нарығына үлкен өткізуіне, экспорттауына үлкен бір мүмкіндік алуында табылады. Жаңа әріптесімізде айтып кетті, Қазақстан территориясында өзбектердің 1400, ал өзбектерде 1100 қазақстандық компания жұмыс істеп жатыр екен. Енді қандай бағыттарға басымдық беріледі болашақта? Қалай ойлайсыз? Ең алдымен қазіргі жүргізіліп жатқан мысалға Саран қаласындағы Артел өнеркәсібі бар, яғни тұрмыстық техника бойынша шығарылатын, Қостанайдағы Шевроле Оникс автокөлік шығару зауыты бар. Жалпы бұның барлығы Қазақстан мен Өзбекстанның өндіріс индустрия саласындағы бірлескен жобаларды жүзеге асыратындығының бірден бір дәлелі. Сонымен қатар екі ел арасындағы сауда-саттық өскендіктен, яғни көлік логистика саласындағы яғни компаниялар, ірі жобалар яғни қолға алынатын болады. Жалпы Қазақстан мен Өзбекстанның арасындағы байланыстар тек қана сауда өндіріске ғана негізделмей, өзбек халқы мен қазақ халқының бұрыннан келе жатқан дос, туыс, өзбек өз ағам деп айтқандықтан жалпы қазақ халқына өте жақын болып табылады. Қазақстанда енді жүздеген мың, яғни 800-ға мың жуық өзбек диаспора өкілдері, Өзбекстанда 500 мыңға жуыққа қазақтар өмір сүреді. Яғни бұл Қазақстанның оңтүстік аймағында қазақ-өзбек мектептері білім саласында да уағдаластықтар тұруға болады. Уағдаластық, яғни біздің халықтар өте жақын, және бұл ретте
Өзбекстанмен осы жылы Қазақстан ратификациялады ғой, одақтастық туралы келісімді. Яғни бұл Өзбекстанмен тек қана экономикалық сауда тұрғысында ғана емес, жалпы достастық, бауырластық, яғни серіктестікті одан әрмен қарай нығайтуға үлкен мүмкіндік береді. Онымен қатар туризмді де арттырып жатырмыз. Яғни енді Өзбекстанның халқының жалпына көлемін алатын болсақ, енді жалпы бұл Өзбекстанмен байланыстарды нығайту, Қазақстанның туризм бағытында одан әрмен қарай дамытуға үлкен бір серпінін бермек. Яғни елімізде жалпы аймақ, жалпы әлем көз сүйсініп қарайтын туристік аймақтар өзіміз білетіндей өте көп, және Өзбекстанмен қазіргі таңда Шавкат Мирзиёевтің Астанаға іссапармен, мемлекеттік іссапармен келуі, сіз дәл атап өткендей, осы туризм саласында дамуына үлкен бір септігін тигізбек. Өте ауқымды тақырып, бізде уақыт шектеулі, сондықтан студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған Азиялық зерттеулер бөлімінің аға сарапшысы Бауыржан Алкен болды. Жалғастырамыз. Өзбекстан Қазақстанға жарты жыл ішінде Сырдария өзені арқылы 3,7 миллиард текше метр су жіберуге уәде еткен еді. Өзбек ағайын бұл уәдесін 4 айда артығымен орындап, 3,9 миллиард текше метр су жіберді. Енді суғару маусым аяқталған жатаға 1 миллиард текше метр су жібермек, яғни оңтүстіктегі егіс алқаптарын суаруға тіршілік нәрі толық жетеді. Су ресурстары және ирригация министрлігінің мәліметіне сүйенсек, қазір Шардара су қоймасында 2,6 миллиард текше метр су бар. Бұл былтырғымен салыстырғанда 689 миллион текше метрге артық, жалпы осы уақытқа дейін Шардараға 5 миллиард текше метрге жуық су келді. Өз кезегінде Шардараның Сырдарияның төменгі ағысына 3,6 миллиард текше метр су жіберілді. Осылайша өзенге былтырғы көрсеткішке қарағанда 950 миллион текше метр су артық құйылды. Оның 400 миллионы кіші аралға жетті. Су шаруашылығы және ирригация министрлігінің өкілі Данияр Сағадиев артылған су теңізге оң әсер етті дейді. Кіші арал сақтау үшін соны плотина біз қанша 13 километр бас ол плотина тұр. Кіші аралды біз сақтадық. Енді кіші арал ол деді бүкіл аралдың деді тек қана 20% даже ете аз болады. Енді сол кіші аралды сақтау үшін бізге жылына 3 миллиард су келу керек Сырдарияның. Орташа алсақ келіп жатыр. Орташа алсақ енді бір жылдары аз болады, бір жылдары көп болады. Енді ол неге байланысты ғой, болады неге болады. Бұған дейін су ресурстары және ирригация министрлігі көрші елдердің жауапты органдарымен трансшекаралық өзендер жөнінде мәмілеге келген еді. Сол келісім бойынша Өзбекстан достық каналы арқылы 922 миллион текше метр су жіберуге міндеттелді. Ал Қырғызстан мен Шу өзен арқылы 180 миллион текше метр, Талас өзен арқылы 380 миллион текше су жіберу туралы келісім жасалды. Қазақстан мен Өзбекстан арасында суды ұтымды пайдалану саласындағы ынтымақтастықты арттыруды ескере отырып, өңірдегі су қауіпсіздігі мәселелерінің маңыздылығына тоқталсақ, осыған орай су ресурстарын пайдалануды реттеу басқармасының бас сарапшысы Ғалымжан Қамбарбековті әңгімеге тарттық. Қайырлы таң, Ғалымжан. Қош келдіңіз. Жаңа айтып өттік, енді Өзбекстан Қазақстанға 3,7 миллиард текше метр су жіберуге келісім жасалыпты. 4 айда артығымен орындап 3,9 миллиард текше метр су келіпті. Алдағы уақытта да 1 миллиард текше метр су жіберу керек екен. Демек, судан тарықпаймыз, иә? Енді бұл су қандай мақсатқа жұмсалып жатыр? Солтүстік аралға жетті ма? Жетсе қаншасы жетті? Ағымдағы жылдың 12 сәуірінде мемлекетаралық комиссияның 86-шы отырысында арал Шардара өзені су қоймасына, су келуі 3,692 миллиард су келуі межеленген болатын, болжанған болатын. Қазіргі кезде бүгінге дейін 4 миллиард 70 миллион су келді. Яғни артынан бұл межеленген болжанған шаманың 110%-ына жуық артық орындады. Және де алдағы уақытта бұл вегетациялық кезең 1 сәуірден бастап, 30
қыркүйекке дейін. Яғни алда бір ай бойы тағы да әлде су келеді. Қазір кезде Сырдария өзенімен 100 метр куб секундқа жуық су келіп жатыр. Су келу әлі жалғасуда. Енді жаңа айттық, судан тарықпаймыз биылғы жылы. Солтүстік аралға жетті ма осы су? Иә, солтүстік аралға осы мемлекетаралық комиссияның шешімінде болжанған мөлшер 997 миллион метр куб су вегетациялық кезеңге жеткізіледі деп болжанған болатын. Қазір кезде 570 миллионға жуық су осы вегетациялық кезең басталғалы бері су жетті солтүстік аралға. Ал жыл басынан бері 1,5 миллиардқа метр куб секунд миллион метр куб су барды солтүстік арал теңізіне. Барлығы, иә? Жалпы алғанда. Жалпы жоқ. Ал жалпы аралға биылғы қанша су келді? Жыл басынан бері осы айтып отырған, яғни бірінші қаңтардан осы 2024 жылдың бүгінге дейін 1,5 миллиард метр куб су жеткізілді. Ал бұрын қанша еді? Бұрын 2010 мен 19 жылдардағы соңғы 10 жылдықта бізде ол жылдар су өте мол болған. 5-6 миллиард метр куб жылына су келетін. Осы соңғы жылдары сулықтың азаюына байланысты 1-2 миллиардқа түскен, осы 21 мен 23-тің арасында. Былтыр жылдары су өте аз болды. Және бір жылда Арал теңізде 1-2 миллиард метр куб су жеткізілген болатын. Ал қазір биыл су жақсы. Бір жыл басынан бастап айтып кеткендей 1,5 миллиард су барды. Және де әлі де жалғасуда. Вегетациялық кезеңнің шарықтау шегінде Арал теңізіне қара терең гидробекет арқылы 30-дан 50 метр куб секунд аралығына су жүріп өткен болса, қазір кезде бүгінге осы 97, яғни 100 метр кубқа жуық су барып жатыр. Метр куб секундына. Жалпы осы аралды қалпына келтірудің қандай амалдары тағы да қолға алынып жатыр? Арал теңізінің қалпына келтірудің негізгі жолы, ол екі артериясы дейміз, негізгі артериясы су жеткізу. Ол Арал теңізімен Амудария өзендері арқылы су жеткізіледі. Сол мемлекетаралық комиссиялардың отырысын барысында осы Арал теңізіне су жеткізудің жылдан жылға осының көбейту мөлшері мақсаты қойылды. Және сол мақсаттар орындалып, шешілуде мәселелердің барлығы. Негізгі бірден бір жолы осы. Негізгі жолы осы. Жақсы. Студиямызға келіп, сұрақтарыңызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған су ресурстарына пайдалануды реттеу басқармасының бас сарапшысы ғалымжан Қамбарбеков болды. Басты ақпараттарымызда жаңалықтар уақыты, біз жалғастырамыз. Күнделікті тұтынатын ауыз судың құрамы туралы көпшілік ойлана бермейді. Әсіресе дүкенде сатылатын шөлмекке құйылған судың құрамында көзге көрінбейтін микропластиктер болады. Тақауда ғана Нью-Йорктегі Колумбия университетінің зерттеушілері осында тұжырымдама жасады. Зерттеу нәтижесі бойынша 1 литр шөлмектегі суда 240 мың микропластик бар анықталды. Тақырыпты әріптесім Фариза Жанғанаева толықтырады. Фариза, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Жалпы әлем бойынша әр отбасы минимум күніне 2 шөлмек бөтелке су ішеді десек, бұл жылына 210 миллиард шөлмек су. Бұл ретте қай ел жылына қанша литр су ішеді? Оның табиғатқа келтірер залалы қандай? Бұл жөнде шартарап айдарында толығырақ айтам. миллиард литр су бұл биыл жыл соңына дейін әлем шетін судың мөлшері. Яғни минутына миллион шөлмек су деген сөз. Әрі жыл сайын бұл көрсеткіш 5%-ға артып отырады. Оған бала туу көрсеткішінің өсуі, туризм урбанизациясында факторлар әсер етеді. Бөтелкедегі суды көбіне Азия, Африка, Таяу Шығыс тұрғындары сатып алып ішеді. Дүкендегі суға сұраныс экологиялық таза бұлақ көздерінің жетіспеушілігі әрі халық санының көптігімен байланысты. Ал құбырдан таза ауыз су келіп тұрса да, кәрі құрлықта шөлмектегі суды ең көп ішетін ел Италия. Global Data мәліметтері бойынша Италиядан кейін Германия екінші орында. Бұл елдің тұрғындары жан басына шаққанда жылына 167 литр су ішеді. Сондай-ақ суды көп тұтынатын елдердің арасында Португалия, Венгрия, Испания бар. Шөлмектегі су ішіледі, ал ыдысы қоқысқа тасталады. Ал пластик шөлмектер қоршаған ортаның нағыз жауы. Бір шөлмек суда 240 мың пластик бөлшек бар. Жалпы әлем бойынша пластмассаның тек 9%-ға өңделеді. Қалғанын өртейді, ал одан ауаға зиянды қалдық
қалдықтар тарайды. Әрі пластик ыдыстар биологиялық тұрғыда ыдырамайды. Бұдан теңіз флорасы мен фаунасына келетін залал көп. Топырақтың құнарлығына, судың нәрлігіне үлкен зиян келтіреді. Әзірше мамандар құбырмен келетін тазартылған суда пластиктің аз екенін айтады. Пластик шөлмекке құйылған судың құрамында бактерия жасушасының көлемінде микропластиктер болады. Бұл адам денсаулығына әсер етеді. Өйткені нанопластиктер асқазан ішек жолдары мен өкпе арқылы басқа ағзаларға тарай алатын өте кішкентай бөлшектер. Еуропалық одақ барынша экологиялық таза қоғам құруға тырысып әлек. Мәселен, биыл шілдеде жаңа қаптамадағы шөлмектегі сусындар сатылымға шықты. Әдетте шөлмектің қақпағын толығымен бұрап, ашуға болады, ал жаңа дизайнда қақпақты ажыратып алу қиын. Бұл теңіз маңындағы жағажайларда шөлмек қақпағына ширатылып қалатын ұсақ тіршілік иелерін қауіптен сақтау үшін жасалған. Дегенмен бөтелке қақпақтарының жаңа түрін жасаушылардың идеясы тұтынушылар арасында дау туғызды. Әлеуметтік желіде тараған мына көрініске зер салайық. Еуропалық одақтың бұл бастамасы қаншалықты тиімді? Бұл жаға әзірге белгісіз. Жалпы статистикаға сәйкес, жыл сайын әр еуропалық орта есеппен 190 келіге жоқ пластик шығарады. Бұл статистика азая ма, арта ма, ол тұрғындардың ауыз суды қалай тұтынуына байланысты. Мендегі ақпарат осы, Марал, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Олимпиада ойындары кезінде мол табысқа кенелеміз деген француз кәсіпкерлерінің үміті ақталмады. Париждегі мейрамхана иелері дүбірлі дода кезінде турист көп болатып, қызметкерлерін еңбек демалысына жібермеген, тіпті жұмысқа қосымша адамдар алған. Бірақ келуші аз, себебі ойын кезінде көшенің көбі жабылған. Жарыс өтетін нысандарға жақын орналасқан дәмхана иелері де жағдайдың жетісіп тұрмағанын айтады. Өйткені билік қауіпсіздік үшін 400 мейрамхананың жазғы алаңдарын жаптырған. Енді кәсіпкерлер шығынды жабу үшін бағаны көтеруге мәжбүр. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.